реттеп тұрғанда ұлттық банкінің алтын валюта запасы таусылатын еді. Сол кезде біз анау 90-шы жылдағы экономикаға келетін едік. Коллапс. Иә, сондықтан мен ойлаймын. Өте жылдамдығы үлкен инфляция, үлкен жылдамдықпен өседі, де, солай емес пе? Бұл амалсыздан туып отқан мәселе. Амалсыздан экономиканың даму қорытындысы, нәтижесі. Сондықтан біз девальвацияға мына бірден шешім қабылданды, жауап берушілігін азаматтар алды өз бойына. Ендігі 200 теңге бола ма, әйтпесе 150 теңгеге қайтып келеміз ба? Бұл мәселе өкімет пен ұлттық банкінің жұмысына байланысты. Менің түсінігім бойынша біз ақша, несие, қаржы саясатына өзгеріс енгізбей, біз жұмыс тәсілімізді өзгертпей, біз экономиканы басқару жүйесін өзгертпей, біз жаңағы мен айтып кеткен себептерден құтыламаймыз. Сондықтан 200 болады, 300 болады деп ешкім айтылмайды. Тек өкімет пен ұлттық банкінің бүгінгі осы девальвациядан кейінгі істейтін қызметіне, жұмысына байланысты, жауапкершілікке байланысты. Ал ондай мүмкіншілік меніңше бар деп ойлаймын. Ақшаны үнемді жұмсау, мынау валюта нарығын қадағалау, мына импортты қадағалау, сөйленген тиімді ақша жүйесін орналастыру. Жалпы импортты қадағалау қалай болады сонда? Импортқа жолды жабу ма, оның келуін қиындату ма? Жоқ, импортқа жолды жабу деп айта алмаймын меніңше. Ол импортқа байланыспаудан ажырасу, ол бір күндік жұмыс емес әрине. Біз сол импортты ауыстыратын мекемелерге өзін мемлекет қолдауын жасау. Енді ол мәні тым тереңде жатқан мәселе сияқты. Мүмкін. Импортты ауыстыру енді бір күннің мәселесі емес қой, енді бір 5-6, бір 5 жылдықтардың жоспарына кіретін мәселе емес. Мүмкін ол 5 жылдықта емес шығар, но бірақ біз соған бағыт бұруымыз қажет қой. Біз қашанда біз мысалы келісіңізші, біз кейде айтамыз, кеңес өкіметінен менің ойымша тәжірибеде алу керек. Кеңес өкіметі қанша кемшілігі болғанмен де импортсызда өзін өзі қамтамасып кеткен мемлекет. Кеңес өкіметі, мысалы, біз рубльдің шеңберінде жүрдік. Сол кезде біз ақша мәселесін кеңес өкіметінің рубльдің тұрақты болуын себебі өзі баға тұрақ деді ол кезде. Соның өзінде ай сайын, квартал сайын осы мәселеге байланысты мемлекет шеңберінде, облыс шеңберінде, аудан шеңберінде мәселе болатын. А біз ақша мен өзіміздің ұлттық теңгенің мәселесін тек қана ол құнсыздан кеткенде ғана не қала бастаймыз, қозғай бастаймыз. Меніңше ол дұрыс емес. Біз ұлттық теңгенің тұрақтылығын сақтағымыз келсе, ол тек ұлттық банкке байланысты мәселе емес. Ол өкіметтің жұмысына, аймақтың жұмысына. Сондықтан бұл мәселені меніңше жүйелі түрде қараған жөн бе деп ойлаймын. Қазір енді мысалы жаңағы мемлекеттік құрылымдардан гөрі халық осы SMS-терге көбірек сенетін болды. Мысалы білесіз, өткен апталарда өткенде болған оқиғалар, мысалы банктерге SMS атакалар. Одан мысалы көптеген банктер үлкен бір шығындарға батып жатыр. Неліктен осындай бір жағдайға түсті? Оны не істеуге болады? Жалпы халықтың сенімін банктерге қайтару үшін. Енді бір бұрынғы замандағы бір философтардың айтқаны, сенімді көп жылда ептеп-ептеп бір тамшыдан жинайды да, оны бір күнде жоғалтуға болады дейді. Сондықтан ұлттық валютаға деген, үкіметке деген, орталық банкқа деген сенімді бір күндік девальвациямен біздің үкімет құртып отыр. Сондықтан мысал ретінде келтірейін, осы өткен жылдың аяғында біздің жалпы қаржы системамызда мөлшері 10 триллион теңгедей депозит жиналды. Сонда теңге дегенде 62% теңгемен, 38% валютамен. Сонда былтырғы жылдан бастап мөлшері жылдың екінші жартысында ұлттық банк халық депозиттарын теңгеден долларға ауыстырмасын үшін, ол үшін депозиттардың деңгейін шектеді.
5 жарымнан 4 жарымға дейін төмендетті доллар депозиттардыкын. Сонда дағы жылдың ішінде, 13-ші жылдың ішінде теңге депозиттарының деңгейі 1.5%-ға төмендеді, доллар депозиттарының деңгейі 34%-ға өсті. Бұл енді азаматтар үкіметке де ұлттық банкқа да сенбей, девальвация болса өздерінің ақшаларын сақтап қалу жолыңыз деді. Жолыңыз дегенде сол осы бір күндік девальвациядан дәл сол 62%, 10 триллион теңгеден 62%-ын санап көріңіз, сол халық теңгеге мен сақтаған депозиттарынан бір күннің ішінде 20%-ын жоғалтты. Осыдан кейін бұл халық үкіметке сенеме, ұлттық банкқа сенеме, ол ұлттық банктың төрағасына сенеме, немесе өздерінің ұлттық валютасына теңгеге сенеме. Сондықтан жалпы менің ойымша, үкімет осындай бір күндік девальвация өткізгенде бір бөлік 3-4 компанияның жағдайын жақсартамыз дегендей жол іздеп, халықтың жағдайын да нашарлатып, әлеуметтік мәселеге дағы ауыртпалығын салып, бәр бағаларды көтеріп. Бірақ енді теңгенің бағамын ұстап тұру үшін де енді біз ұлттық қорға жағы қол салуға мәжбүр боламыз ғой енді, мысалы ұлттық қорымыз. Жоқ, осы байқап отырсақ, енді кеден одағына кірген соң әрине Ресейдің экономикасында болып жатқан трендтерге байқап отырамыз. Сондықтан олар былтырғы жылдың мөлшері ортасынан Ресей рубліне жаңа саясатты іске қосып, олар былайша айтқанда рынок осы Ресей рублінің жаңа деңгейін анықтайды деп, Ресейдің рублін жеке меншік өзінің әлгі еркін қоя берді деңгейін. Олар оны қолдап та отырған жоқ, бірақ оған әсерін білдіріп жатыр орталық банктары. Біздің мәселемізге қайтып келсек, бізде бір күнде девальвацияны іске қосып, келешекте де девальвация болмайды деп айтатындай оларға сенім қалған жоқ. Немене себеп болдық десек, біздің экономика, былайша айтқанда өндіріс, ішкі өндіріс жоқ. Бүкіл ішкі пайдаланып отырғанымыз тамақ болсын, киім болсын, басқа заттар болсын, бәрі дағы импортпен ғана жабылып отыр. Шағын және орта бизнес 17% көлемінде. Сондықтан енді бізде дамыған мемлекеттердің өздерінде де кейде сол Норвегияны алып жатсақ тағы ұлттық қорды кезінде осы Норвегияның мұнай қорына мысалы ретінде құрастырды. Сонда Норвегия мөлшері 25% жалпы ішкі өнімнің оларда мұнайдан түсі, мөлшері 25% оларда балықтан. Балық ұстайды, сөмке осы біздің Қазақстанның рынығында да бар, содан дамиды. Ол біздің мысал келтіргенде біздің ауыл шаруашылықпен салыстыруға болады. Бірақ біздің ауыл шаруашылықтың жалпы ішкі өнімге 90-шы жылдардың басында 91-де үлесі мөлшері 33-34% болса, бүгінгі күнгі ол 5%-ға дейін төмендеп отыр. 5-6 сол 7%-ден аспай отыр. Сондықтан біз ауыл шаруашылықты дамытпағанша, ішкі өндірісті дамытпағанша, біз тікелей осы мұнайдың бағасы халықаралық рыногында қандай болады, Ресей экономикасының дамуы қандай болады, соған ғана байланысты болып отырамыз. Жақсы. Енді осы жақында үкімет 1 триллион астам теңгені өңдеуші салаға бөліп отыр. Жалпы осындай бір қадамдар экономикамызды қарсы саласын тұрақтандырады деп ойлайсыз ба? Енді барлық мәселені шеше қоймаса да бұл шешім меніңше көмектеседі. Жалпы осы жалпы мәселе, осы мәселеге байланысты біздің экономика қаржы жүйесі 2008 жылға дейін шетелдің қаржысына байланып келді. Біздің банкілер шетелден алады, бізге береді, әйтпесе шетелдің компанияларына береді. Ал енді шетел тоқтатқаннан кейін біз амалсыздан осы қаржы жүйесінің көзін өзіміздің экономикадан іздеуіміз қажет. Сондықтан бұл өкіметтің бірінші өзінің жолын бастап отқаны меніңше дұрыс деп ойлаймын. Жақсы, енді келешекте қаржы секторында қандай тенденциялар болуы мүмкін? Келешекте қаржы секторы дамып кетеді деп өзімнің көп үмітім жоқ. Себебі бізде жалпы экономиканы алсақ, ол қаржы секторы мен былайша айтқанда басқа экономиканың салалары, сонда бізде осы екі сектордың арасында баланс болмағанша бізде
өте дамыған қаржы сектор болды, бірақ ішкі өндіріс дамымады. Бізде экспортерлар бар, ол бірақ экспортерлар расын айтқанда біздің банк секторынан қаржы алмайды. Олардың биржалтқалы, сол ланазток экшен шартқылды қаржыландыру мүмкіншілік болды. Сондықтан бізде осы ішкі өндіріс дамымағанша, ол ішкі өндіріс дамымайды, себебі қаржы сектор бізде... Екі жағыда бар дейсі, екі жағыда сабақтасы. Сол екі жағын баланс келтірмегенше, бізде осы 5 жыл сайын ба, 2 жыл сайын ба девальвацияны іске қосып, жағдайды біраз уақытқа қалыптың арқасында жақсартып, ал арғарай келешекте не болатын, белгісіз көзін жұмып, сондай жағдайда біз үкімет отыра береді. Мен түсінігімше бүгінгі девальвацияны ұлттық банкінің төрағасымен байланыстыру өте дұрыс емес. Бір оқсын бүгінгі ең үлкен мәселесі осы сенімді қайтару. Ол үшін не істеу керек деген сұрақ тұрады. Менің ойымша ақша несие саясатын тек қана ұлттық банкі жауап беретіндей қылмай, онымен өкіметпен қосыла бірге істеп, біз сол экономикадағы шешілмей жатқан мәселені шешуіміз керек. Жақсы, рахмет, құрметті сарапшылар. Келіп ой пікір білдіргендеріңізге рахмет. Біз әлде бір тағы да бір жарты сағат отырар мыдық, бірақ біздің эфир уақыты таяп қалды. Құрметті көрермендер, келесі кездескенше, хош сау болыңыздар.